Армысыз ағайын, эфирде бағалар бағамы. Бүгін Қазақстан нарығында діни мерекелер қарсаңында едәуір қымбаттап үлгерген жаңғақ бағалар жайлы әңгіме өрбітеміз. Статистика комитетінің деректеріне сәйкес, бұл өнім 2015 жылы 58,6 жыл басынан бері 7,6%-ға қымбаттап кетті. Соған қарамастан елімізде жаңғақты қолдану жиілігі 15,5%-ға өскен екен. Сәйкесінше өткен жылмен салыстырғанда импорт көлемі де 8,5%-ға өсті. Алайда ең соңғы деректерге сәйкес жаңғаққа сұраныс соңғайларда 30%-ға дейін қайтадан қысқарып қалған. Тағы да статистиканы сөйлетсек, еліміз тұтынатын жаңғақтың 98%-ы импортталады. Ал аталған өнімнің қымбаттауына көпшілігі импорт болған соң ең алдымен теңге курсының құлдырауы себеп болған екен. Жіктеп айтар болсақ, біздің базар мен дүкендерге түсетін бадам жаңғағының 70%-ы ақыштан, пістенің 85%-ы Ираннан, ал грек жаңғағының 73%-ы Тәжікстаннан әкелінеді. Жалпы аталған өнімнің ішінде дәл осы грек жаңғағы әлемдік нарықта жоғары бағаланатын көрінеді. Халықаралық зерттеулерге сенсек, Еуроодақ елдерінде грек жаңғағына деген дефицит жылына 180 мың тоннаға жетеді екен. Осы ретте жағымды жаңалық бар. Биыл оңтүстік Қазақстан облысында қарқынды бау-бақша бағдарламасының аясында жаңғақ, алма, өзге де дәнді дақылдарды өсірудің рекордтық көрсеткішіне жетпек. Атап айтқанда, Қазығұрт ауданында Чандлер сұрыпты грек жаңғағы 1000 гектар жерге егілген. Сәйкесінше шаруалар өнімді де рекордтық көлемде алуды жоспарлап отыр. Айтқандай, дәл осы орталық Азиядағы ең үлкен жеміс бағы екен. 2007 жылы оңтүстік қазақстандық шаруалар жаңғақтың өнімін 668, ал 2020 жылға қарай 4131 тоннаға дейін алуды көздеп отыр. Ал бағасы тоннасы үшін 1 миллион теңге болады деп белгіленген. Осы нарықтағы халықаралық сарапшылар болса, Еуропадағы грек жаңғағының 3-тен 1-і Қазақстаннан әкелініп жатыр деп мәлімдеген болатын. Сонда да аса құнарлы дәруменге бай өнімге деген сұраныс жер жүзі көлемінде әлі де өтелмейді екен. Әлемде жаңғақ жемістілер 43,2-47,3 миллион гектарға егіледі. Оның ішінде 49,51%-ы десерттік жаңғақтар, яғни арахистердің үлесінде. 116 миллион гектар, немесе 25-26%-ы кокос жаңғағының еншісінде. Зерттеулердің айтуынша, соңғы жылдары бұл өнімнен алынған түсім біршыма өскен. Ал жер жаңғағы өсіру жөнінен 2015 жылы 15,7 миллион тонна өнімімен Қытай көш бастаған, одан соң 5,6 миллион тонна жинаған Үндістан, үшінші орында 2,6 миллион тонна жаңғақ өсірген Нигерия мемлекеті тұр. Осы үш елдің ортақ өнімі қосалғанда жер жүзіндегі барлық жаңғақтың 63%-ын құраған. Кокос жаңғағын бәрінен көп Индонезия, Филиппин аралдары, Үндістан өсірсе, бадамды ақыш, Испания, Иран, Италия мен Марокко мол егеді екен. Ал биылғы жылдың болжамдарына келсек, 2016 жылы жаңғақ алқаптарынан мол өнім алынады деп күтіліп отыр. Сарапшылар Қытайдан 17,6, Үндістаннан 7,2 миллион, Индонезиядан 1,8 миллион, Филиппин, ақыш және Испаниядан 15,5, 1,4 және 1000 тонна жаңғақ піседі деп болжап отыр. 2014-15 жылдары әлемдік нарықта біз фисташка деп атайтын жаңғақ түрінің бағасы бәрінен жоғары бағаланған. Мәселен, Грекияда оның құны тоннасына 7400 доллардан 11917 долларға дейін жеткен. Ал ең бағалы қымбат бадам ақыш, Тәжікстан, Австралияда 2500-6300 доллар аралығында. Ең арзаны 640-850 долларға Австралияда саудаланыпты. Грек жаңғағы болса 4200-7700 долларға Кипр, Түркия, Мексикада сатылады екен. Түрлі жаңғақ өнімдерінің нарығы мен бағалар жөнінде дайындаған шолуымыз осымен тәмам болды. Эфирде келесі жүздескенше.